Асфальт жетпей қалды. Сәрсеков көшесінің тұрғындары газдандырылғаннан кейін қираған өткелді тегін ретке келтіруден бас тартқан мердігерге шағымданды. Оқиғаның қалай болғаны және кімнің не үшін жауапты екенін тілшіміз біліп көрді. Ана жылдары осы жерге сіздерге газ қоямыз деп айтты. Біз енді оны ұнатқан жоқпыз. Содан кейін 5-ші каналды шақырып айтқанбыз осылай, осылай. Бәрі шықты, көршілер, бәрі басқа үйдер. Сосын бәріміз қарсы болдық. Болмай бір представитель айтты, осы жерге бәрі бір газ қоямыз. Артынан мүмкін өздерің қосыласыңдар деп. Бұрын бұл жерде бетон төселген дейді Сәрсеков көшесінің тұрғындары. Бірақ жол тар, техника әйтеуір жұмысты атқарып жабынды бұзған. Маусым аралығы уақытта өту мүмкін болмады. Ашынған тұрғындар билікке хат жазып жауаптыларды шақырды. Енді не істейміз? Солай қалды, содан кейін мына жердің бәрін қазып, күздігіне тастады, жыралмадық. Мына жерде машинаңда дөңгелегі неге ішіне батып кетіп сөйтті, сосын мына көрші жігіт өз ақшасында мына жерге тас салды. Сол тастың үстімен жүретін болды. Мен бірақ та өзім инвалидпін, бір аяғым протез. Сосын мен жыралмай қойдым. Күзде, қыста үйде отырдым. Кеше жол төселді, бірақ азғанта жер қалып қойды. Тұрғындар істі бітірейік дегенімен мердігерлер қомақты сома сұраған. Мына көрші үлкен кісі бар, 87-тегі. Ол да осы жерде қалды. Қазір көресіздер өздеріңіз. Сол мен айтайын дегенді, менде білмеймін, акимат па, газовый хозяйство ма, көмектесіңдер мынандай кішкентай жерге, енді үлкен кісілерге асфальт сала салыңдар. Мен айтатыным сол. Мердігер коммерциялық қызметті жүзеге асыруға құқылы, бірақ мемлекеттік міндеттемелерге қатысты барлық нәрсе қатаң түрде реттеледі. Во время газификации наружу. Газ жабдықтау кезінде асфальт бұзылған. Мердігер арқылы біз жұмысты орындаттық. Ал шашылған жұмыстарға келсе, халық оны өздер төккен. Жоба бойынша біз міндетті жұмысты атқардық. Басқаша айтқанда, мұнда асфальт жоқ, сондықтан қалпына келтіретін ештеңе болмады. Жарылғап Жағыпар, Зұлқардан Есмақаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.